Елордада Ақмола облысының жәрмеңкесі өтіп жатыр. Тоқшылық тойына шаруалар 300 тоннадан астам өнім әкелді. Сөреге 50-ден аса азық-түлік түрі қойылды. Дәл қазір әріптесім Бекзат Аман жәрмеңкеден тікелей қосылуға дайын. Бекзат, қайырлы күн. Жәрмеңке базар бағасынан қаншалықты арзан екен? Қуаныш, қайырлы күн. Иә, өзіңіз айтқандай, бүгін жәрмеңкеге қойылған өнім түрлері көп. Атап айтсақ, 100 тонна ет пен шұжық өнімі, 2 тонна балық, 400 мыңнан астам шымыртқа, шамамен 20 тонна сүт және 25 тоннадан астам ұн әкелді. Ең маңыздысы, осы өнімдердің құны базар бағасынан 10-20% төмен дейді ресми мәліметте. Көріп тұрғандарыңыздай, бүгін күн ерекше суық, бірақ осыған қарамастан жәрмеңкеге келген тұрғындардың қарасы қалың болды. Құлан сәрден бері жергілікті жұрт ағылып жатыр. Жалпы сауда да жақсы дейді сатушылар. Одан бөлек енді осы уақытқа дейін көп өңірдің жәрмеңкесі болды. Әр өңір өзінің ерекшелігімен келді. Ал осы Ақмола өңірінің ерекшелігі еріктілерді пайдалану болып тұр. Яғни волонтерлар ауыр заттарды қарт кісілердің үйіне дейін жеткізуге көмектесіп жатыр. Дәл қазір осы туралы айтуға бізге жергілікті ауыл шаруашылығы басқармасы басшысының орынбасары Еркеш Аленов айтып беретін болады. Еркеш мырза, қайырлы күн. Жалпы волонтерлар қызметі туралы толығырақ айтып берсеңіз. Енді бүгін Ақмола облысы Астана қаласында жәрмеңкесі өтіп жатыр. Оған 80-ден астам еріктілер де келген болатынбыз. Сол еріктілер қазіргі осы Астана халқына көмек ретінде, жеңілдету ретінде сол алған тауарларын үйлерді жеткізіп беруге, я болмаса келген техникаларды жеткізіп беруге сонда көмек жасап жатыр қазіргі таңда. Одан бөлек қазір жәрмеңкеде қандай тауарларға сұраныс жоғары? Енді біздің Ақмола облысы осы Астананың жан жағын барын қоршап жатыр, сондықтан біздікі бәрі натуральный болғандықтан бізде ет, сүт, қаймақ, жұмыртқа деген мәселелер қазір сұраныста, солардың бәрін әкеліп отырмыз көп көлемде бүгінгі күні. Бүгін және де осы 200 ауыр шаруашылық тауар өндірушілері 300-ден астам тауарлар әкелді осында. 285 миллионға 50 түрі тауардың 50 түрін әкелді. Қазіргі таңда сұраныс жақсы, бәрі алып жатыр. Міне таңертең 8-ден бастап бүгінгі осы жәрмеңке жақсы өтіп жатыр. Халық та көп, Астананың кісілерінен жақсы тілектер естіп жатырмыз. Ертең бұл жәрмеңке жалғасады. Екі күнге келгенбіз. Бүгін 9 аудан 2 қала, ертең 8 аудан 2 қала осы Ақмола облысының тауар өндірушілері осы жәрмеңкеде 2 күн қалада, Астанада боламыз. Көп рахмет. Иә, өздеріңіз естігендей, бүгін жәрмеңке кешкі 6-ға дейін жалғасады. Ертеңнен таңнан кешке дейін өнімдердің мол қорын алып келуге уәде беріп отыр жергілікті билік. Ал өздеріңіз қарағандай, адамдар саны әлі тарқамады. Ет, сүт, осындай жалпы ауыл шаруашылығына қатысты табиғи өнімдерге сұраныс жоғары. Сіздер де келіп жәрмеңкеге келіп таза өнімді алуларыңызға мүмкіндік бар. Әзірге мендегі ақпарат осы. Қуаныш, сөз кезегі өзіңізде. Бекзат, рахмет. Жәрмеңкеден тікелей байланысты әріптесім Бекзат Аман болды.